Армысыздар менің тұрақты оқырмандарым. Жарқыным-ау, адам сияқты отырып шайыңды ішсеңші, не пәле мынау, қабағыңнан қар жауып жауатын бұлттай түнеріп жүрсің мынау. Ауырып жүрген болсаң оны айт, қаратайық, емдетейік. Сенің осылай жүрсіңнен үйдің берекеті кетті ғой деп жұпар шыр-пыр болып күйеуімен сөйлесіп отыр. Ауру түгімде жоқ, неменеге қаралып неден емделуім керек? Жай тек көңіл күйім жоқ, ештеңе жақпайды. Сенің менен басқа проблемаң жоқ па? Баршы шаруаларыңды жаса. Ішің пысып отырса, бар ана келінге көмектес. Тек Құдай үшін мені мыжымашы деп, асын шала қайырып, Досан бөлмесіне кетті. Әй сорлау, сенің көз алдымда семіп сөніп бара жатқаныңды көре тұра мен қалай тыныш ас су ішема? Құдай қосқан жарым, балаларымның әкесі емессің бе? Шығарда жанымыз бөлек деп неке қидырдық емес пе? Жарқыным-ау, ең болмаса не қалайсың, соны айтшы. Шипажайға барып келдің, теңіз дедің, оған бардың. 2 айдан асты ғой сенің не қалайтыныңды білмей діңкеміз құрғанына. Атырауға барып келдің де қабағыңа қар жапсырып, көкірегіңе мұң жапсырып, өзіңнен өзің тұйықталып қалдың ғой. Не болғанын айтып өлтірсеңші, не болды? Бала мен келін жүр, папаға не болды деп. Жалғыз түйір қызың жүр, барған жерінде сені уайымдап. Не істейміз енді деп айтып үлгеріп жатқан әйеліне Досан тыныштық деп бөлмесін іштен жауып алды. Иә, Досан 6 ай бұрын жұмысынан шаршағанын байқағасын жұмыс беруші компаниясымен келісіп 5-50 бағдарламасымен жұмысынан кеткен еді. Алғашқы 4 айда ешқандай өзгеріс бола қойған жоқ. Тек соңғы 2 айда көңілі бұлттанып, жан дүниесін белгісіздік, түпсіз терең тұңғиық тартып кеткендей болып жүр. Ештеңе жақпайды, өмірдің мәнісі қалмағандай сұрқай сұп-сұр дүние. Көңілі селт етер ме деп ұлы көлігін жаңалап беріп еді, ол да қуантпады. Сарыағашқа шипажайға барып келді. Ол да бұның табан астында жатқан көңілін көтере алмады. Әйелі психологтармен кеңесіп көріп еді, организм тек физически емес, моральный да шаршайды. Менің курстарыма жазылса, өмір сүйгіштігін, өмірге деген құлшынысын қайтарам, жаңа бағыт көрсетем. Қолтығынан қанат байлап берем, көкірегіне тірліктің тынысын егем деп миын ашты еді, қоя ғой қарағым, менің күйеуім боқтап жіберер деп шыға жөнелген. Әңгіме дүкен құрайық, келсейші дегесін келіннің төркіннің құдасына барды. Екеулеп әңгімелесіп отырып, бір шиша ішейік деп ішіп бастағаннан, екінші рөмкеден бұл қыл жиып ұйықтап қалды. Құдалардың да қойған диагнозы шаршаған. Содан бері ешкімді көргісі жоқ, өзімен өзі. Досан мен жұпардың 2 ұл, 1 қызы бар. Ұлдың 2-еуі де үйленген. Олардан 5 ұл немере, 3 қыз немере сүйіп отыр. Қыз тұрмыста, оның да 3 баласы бар. Төркініне аяғы ауыр. Үлкен ұлы Әбілхайыр мен келіні Назерке бөлек отау. Отаулары көрші болғасын, ата-ене үйімен мидай араласып жатыр. Үлкен немерелер осы ата-әжесінің үйінде де қонып жата береді. Кемпір шалдың қолында кіші ұлы Абылай мен Гүлжанаттың 2 қызы, 1 ұлдары бар. Бұйырса, биыл маманың қолын тағы боққа байлаймыз деп жымың-жымың етіп күлісіп қояды. Үлкен аулада кішігірім ауыл болып тұрып жатқан берекелі отбасы. Досанның жасы 56-да, жұпардан бақандай 4 жас үлкен. 90-шы жылдары бас қосқан екеуі біраз қиыншылықтарды бастан кешкен. Басты қиыншылық үйленгесін 2 айдан соң Досанның аяқ асты ішіп кетуінде болды. Тірлігінде мінезі ауыр Досан ішіп алса қорқынышты еді. Бірақ тентекшілік жасап, біреудің мұрнын бұзып, жағасын жыртқан емес. Жұпар өзінің сабырлы, ақылды парасатымен одан да айықтырды. Бұған не болды? Енді не істейміз? Әлде жұмысынан шығарып алғанымыз қате болды ма? Еркек адам бұлай жатып қалса бір күні жарылады, немесе ішіп кетеді.
Ойлан, жұпар, ойлан. 33 жылдық отбасылық өмірді, соншама қиындықпен құрылған әулетіңді осылай қолдан қопартып аласың ба? Жоқ, олай болмайды. Ойлан, жұпар, ойлан деп басы қатып отырған жұпарға кішкентай немерелерінің бірі «Әже, сізді атам шақырып жатыр» дегенде әуелі өз құлағына өзі сенбеді. Бірақ сол заматта қанша кекселенген әйел десе де орнынан ұшып тұрды. Жылдан басып күйеуі жатқан бөлмеге өтті. Жұпар келгенде шалқалап ойға батып жатқан Досан тікиіп көпшігіп арқасына тіреп екі аяғын алға созып отырды. Жұпар, келші сөйлесейік деген сөзімен әйелін шошытып жіберді. Тыныштық па жаным-ау, ауырып отырсың ба, қан қысымын өлше деп шұбыртып бара жатыр еді. Тоқташ, зуылдамай, ауырып отқан жоқпын, бір нәрсе айтуым керек. Отыршы деп Досан тоқтатып алды. Мына жерге жақын отыр, әбден тыңдап ал, сөзімді бөлмей тыңда, айтарыңды сосын айтарсың деп әбден жайғастырып отырғызды да сөзін бастады. Есіңде ме, біздің мектепте сенен 4 класс жоғары оқыған Зоя деген қыз болып еді ғой. Қоңырқай шашы бар, ашаң жүзді, орта бойлы, ылғи күріп жүретін жайдары жүзді деп жатқанда, иә, есімде, сенің маған дейінгі махаббатың, бірақ сен әскерден келем дегенше Ақтөбе жағына күйеуге шығып кеткен деп шыдамсыздыққа салған жұпар киіп кетті. Досан көзін аларта бір қарады да, міне осы қыздан 2 ай бұрын Атырауға Ержан құрдастың үйіне барғанымда кешкісін Ержан екеуміз дүкенге барғанымызда сол Зояны көрдім. Анығырақ айтсам, сол жерде таныған жоқпын. Тек жүзі өте таныс, үстінде 40 шоқпыт киім, әбден қартайып әжім басқан, ауру меңдеген кемпір көрдім. Былайша айтқанда, кәдімгі бомж. Содан сол кемпір есімнен шықпады. Үйге келіп Ержаннан анықтап сұрағаным да сол Зоя екенін білдім. Дүкеншінің ауласындағы уақытша сарайшығында тұрады екен. Мен шыдамай Ержанды ертіп сол сарайшыққа бардым. Зоя мені дүкенде танып қалған екен, бірақ онысын білдіргісі келмеген. Бір жағынан менің қымбат киіммен жүргенімді көріп қорсынған шығар. Әйтсе де есігін ашып кіріп барғанда еңіреп жылап құшақтай алды. Өксігін баса алмай ұзақ жылап, кешір, сенің назарыңда қалдым, білем. Менің күйеуге шыққаннан кейінгі өмірім тозақ болды. Сені күтпей, тастап тиген күйеуіммен 3 жыл-ақ өмір сүрдім. Аяқ астынан жүрегі тоқтап қалды. Марқұм одан жалғыз бір ұл қалған. Соны жетістірем деп жүріп саудаға шықтым. Өзің білесің, менің әкем жалғыз ілікті болды. Өмірге 3 қыз әкелген, содан жалғыз ұлға зар болып көз жұмды. Анама салмақ болмайын деп өз күнімді өзім көрдім. Сауда жасап жүріп, алаяқтарға жем болдым. Қарызға белшемнен баттым. Қарыз алған саудагерлерім ұрып-соғып, бар құжатымды жоқ қылып, соңында бір мал бағатын ауылға әкеліп тастады. Баламды іздеп тауып, уақытша куәлік шығартып, барар жерім болмағасын, сол мал бағатын ауылда қала бердім. Ұлым 16-ға келгенде қалаға колледжге жіберіп оқыттым. Өзім осы мал ауылдың бар лас тірлігін жасадым. Сөйтіп жүргенде денсаулығым сыр бере бастады. Оны емдетуге, дәрігерге қаралуға құжат жоқ, ақша тағы жоқ. Азын аулақ тапқан тиын-тебенді ұлымның аузына тостым. Сөйтіп жүрген ұлым өзім сияқты жетім қызбен көңіл қосып, жүкті қылып қойған екен. Құдай қаласа бір немере сыйлап қуантты. Иә, той жасап, ырым кәде деген болған жоқ. Ұлым мен келін қалада пәтер жалдап тұрып қалды. Мен сол мал ауылда жүрдім. Борбай етіп, барша, арқа етім арша болып, ауырып, сүйретіле жүріп, нәпақамды айырдым.
Құдай бір айналдырса шыр айналдырады деген балам мен келінім аварияда бір күнде көз жұмды. Жұмыс бабымен бір жерге барамыз деп таксиге отырған екен. Қатты келе жатқан жүк көлігінің астына кіріп кеткен. Періштесі қаққан шығар. Төменгі орындықтың арқасында қалған немерем тірі қалыпты. Әркімнің аяғына жығылып жүріп, немеремді әрең өзіме алып қалдым. Мал ауылдың тынымсыз ауыр жұмысын жарамағасын қайыр сұрап күн көру үшін қалаға келдім. Бағанағы дүкеннің бір лас жұмысын мен жасаймын. Бос кезімде мешіт дүкен аралап қайыр сұраймын. Мына сарай сол қожайынның сарайы. Жөндеу көрмеген, алқам-салқам бір нәрселер. Қыста осылай немеремді құшақтап жылытып жатам. Қожайын итіне тамақ берер де жартысын бізге береді. Көңілі тоқ болса, мерзімі өткен соқ йогурттарды алуға рұқсат береді. Кейде немерем жылағанда дүкеннен қарызға тәтті конфет, шоколад алып берем. Соңғы кезде қожайын оны беруді де қойды. Мен ойлаймын, осының бәрін Құдай маған сенің назарыңа қалғаным үшін жіберген шығар деп. Досан, Құдай үшін, Алланың разылығы үшін кешірдім десі. Мына күнәсі жоқ немеремді аясаң кешірдім деші деп құшақтап жабысты. Міне Жұпаржан, мені іштен жеп бара жатқан осы жағдай. Иә, қарғадым да, боқтадым да, барып быт-шыт қылып бауыздап тастағым да келген. Қатты ашуландым. Бірақ уақыт өте бәрін ұмыттым. Сен ұмыттырдың. Мен сол жерде кешірдім. Өткен іс өтті. Менің отбасым бар. Құдайға шүкір, бәрі жақсы менде. Құдай алдында кешірдім деп көңілін жайлаған болдым. Сонда да менің көңіліме бір нәрсе жетпей тұр. Білмеймін, бір кездері қор болып өлгенін қалаған адамым анандай күйде кездескенде шок болдым. Ештеңе түсінбей қалдым. Басым жетер емес. Артық ренжимін деп сол адамның өмірін талқан қылдым ба деп те ойланам. Білмеймін, басым қатты деп Досан әйелінің алдына басын салбыратып отырып қалды. Аз-кем үнсіздіктен соң Жұпар күйеуіне қарап, «Я, білем, шет жағасын сезетін едім. Алғашқы үйленген жылдары ішіп келгеніңде түнімен тісіңді қайрап, атын айтып боқтанып шығатынсың. Не істер екен, сол ішуімен кетер ме екенсің деп ойлаушы едім. Еркек, ер азамат деп етегін ұстағаным езіліп кете ме, үмітім ақталмай қала ма деген қорқынышта болған. Бірақ Құдайдың көзі дұрыс болып тез жинақталдың, есіңді жоғалтпадың. Соныңа ризамын. Жұрттан оздырмасаң да соңында қалдырмадың. Кімнің әйелі дегенде Досанның әйелі деп тік жүруге жағдай жасадың. Шүкірмін, мың шүкірмін. Осы күніме Аллаға мың да бір шүкіршілік деп күйеуіне риза кейіппен қарады. Ізінше телефонын қолына алып біреуге соқты. Досан сұраулы жүзбен қарап, кімге соғып жатсың дегендей қылқ иек қағып еді. Бұл жай ғана қабағын қозғады. Алло, Ержан, қалайсыңдар? Амансыңдар ма? Бала-шаға сау ма? Назымгүл қалай? Кішкентай немерелерің тәй-тәйлатқан ойы бар ма? Иә, шүкір, жақсымыз, аманшылық. Неғо, Ереке, сенің көшеңде дүкеншінің сарайында біздің Досанның таныс әйелі тұрады екен. Сол әйел бар ма? Біліп берші. Кеше көрдім дейсің бе? Анық па? Жақсы болды ғой. Ал онда бұлай қыл. Кешке барамыз. Сазаныңды асып дайындай бер. Ауылға беріп жіберетініңді мұзға қатыра бер. Назымгүлге айтарсың, тазалап, тұздап морозильникке салып қойсын. Мен ондайды келістірмеймін. Менің қолымнан қазы тығу келеді. Содан ала барармын. Иә, сүйтерсің. Жақсы, көріскенше. Біз қазір жарты сағатта жолға шығамыз деп Досанды таң тамаша қылды. Ержан, Назымгүл дегендер Досанның Атыраудағы достары. Бұлар тонның ішкі бауырындай араласып кеткелі не бір заман өткен.
Енді мына жұпардың аяқ асты барамыз дегені олар былай тұрсын, қасында отырған Досанның өзін таң қалдырды. Аң-таң болып отырған Досанға жауап берместен бұрын үлкен ұлына телефон соққан жұпар: балам, амансыңдар ма? Бүгін үйге соқпап па едің? Қой, аманшылық, жетілігің жүріп тұр ма? Жақсы болған екен. Сен былай қыл, әкең екеумізді Атырауға апарып келші. Ержан папаң үлкен сазан ұстаған екен, соның басын асып жатырмын, соған келің деп жатыр. Келіндерді сыбағасыз қалдыратын ба еді? Бар ғой, Атыраудан балық алмай келген күніміз жоқ. Жеміс-жидек дейсің бе? Алсаң ала салсайшы, мен сүрленген қазыларымды іреттеп қарайын. Ал, білмеймін балам, шомыласың ба, үлгересің бе білмеймін, оны әкең шешер. Шаруамыз тығыздау болмаса көрерміз. Жылдамдат енді, 20 минуттан шығып кетейік, күн бата жетерміз, Алла жол берсе деп Досанға қарады да: Досеке, сыртыңнан шешім қабылдап отырғаныма ренжіме. Бірақ мен отағасымды мазасыздықтан, отбасымды берекесіздіктен құтқару үшін осы қадамға барып отырмын. Сенің көкірегіңдегі ауыр жүкті алып тастау үшін ана әйелді мына біздің жазғы үйге орналастырамыз. Ана немересін өз қолы, өз аузына жеткенше қамқорлыққа аламыз. Біздің балаларымыз араласып тумасындай болып өссін. Тіпті сенің танысың болмаған күнде де бір адамға көмектесіп, отбасы болуға септігіміз тисе, ол да үлкен сауап. Жұрт не дейді, ағай не айтады деп ойыңды сезіп отырмын. Оған да бірдеңе табармыз. Ол әйел ол жақта өліп қалса да, сенің көкейіңде менің қарғысым тиді ме деген күдік тұрады. Сондықтан екеумізге міндет ана немересін бағып қағуға көмектесіп, жетілдіріп, үйлендіріп, үй қылып шығару. Сен бару-бармауыңды өзің шеш. Ал мен мына жағдайды естіп отырып, шоқ бәлем, шоқ деп ендей отырып қалсам, әйел ана деген атамасын. Сондықтан барып киінейін, қазір бала келеді, кетеміз дегенде аң-таң болып отырған Досан артық сөз айтпастан тұрып жолға дайындалды. Жарты сағат өтпестен жұпардың жетілік дейтін Сенна атты 7-8 адамдық автокөлік есік алдында тұрды. Жол бойы болашақ көршілері туралы әңгімелесіп, жасалар істерді ақылдасып келген бұлар ақшам уақытында Атырауға Ержан құрдастарының үйіне жетті. Әдеттегідей Ержан мен Назымгүл құшақ жая қарсы алысып, бала-шағасымен мәре-сәре болып қарсы алды. Бұлар ас ішіп боламқанша қас қарайып кетті. Содан Ержан, Назымгүл, Досан, жұпар төртеуі қалып, өзара ақылдасты. Себебі бұлар барғанның дүкеннің қожайыны бұларға Зояны ертіп жібермейді. Түрлі сылтау айтып, Зояның құжаттарын бермеуге тырысады. Тегін сұрауы жоқ күнінен айрылғысы келмей қожайын бұлтаққа салуы мүмкін. Оның үстіне Зояның құжаты сонда. Соны есепке алып, бұлар ертесі жарық түскесін дүкен ашпастан бұрын ауласына келісіп алмақ болды. Бір көшенің бойында тұратын дүкеншінің үйінде Досан, жұпар, Ержан және Ержанның немере інісі Әділет болып барды. Бас кезінде бұларды Зояның туыстары екен деп қалған қожайын, кейін бұлардың жай достарымыз дегеніне түрлі айла жасай бастады. Зояның қарызы көп, осы уақытқа дейін асырап баққанын айтып, құжаттарының өзінде жоқ екенін айтып бұлтақтай бастады. Ержанның немере інісі қожайынды қолтықтап, былайырақ апарып әлде бір карточка көрсетіп еді. Қожайынның түрі өзгеріп, бет-аузы әлем топырақ болып, дәретін жіберіп қойған адамдай састы. Бұл мезгілде қалған үшеуі сарайшыққа барып, Зояның атын атап дауыс берді.
Іштен ешкім жауап бермегесін, бұлар есігі кілттенбейтін сарайшықтың ішіне енгенде, ішке кіргенде көрініс адам шошырлық еді. Шашылған ескі-құсқы дүние арасында төселген кардон қағаздардың үстінде неше түрлі шоқпыт арасында Зоя жатса, оның бел тұсында көздері үрейге толы, бетінің кірі көз жасынан айғыздалып кеткен 5-6 жасар бала отырды. Оқыста кіріп келген бұларды көргенде әуелгісінде үрей рефлексімен орнынан атып тұрған Зоя не болғанын түсіне алмай тұрды. Сәл есін жинағасын немересін құшағына алып егіліп жылап отыра кетті. Зоя ауырып қалған екен. Сен жұмыс істемеу үшін өтірік ауырып жатырсың деп ұрып соққан. Қожайын біреуге бірдеңе десең, мына жетімді құртам, жетімдер үйіне тапсырып жіберем деп қорқытқан соң, амалсыздан сарайшықтан шығуға қорқып отырған екен. Зоя, тұр, біз сені алып кетуге келдік, болды, бұдан былай саған ешкім күш көрсете алмайды. Сен енді жалғыз емессің. Мынау менің әйелім Жұпар, ал мына кісі менің құрдасым, досым. Сен оны танисың. Біз Жұпар екеуміз сені алып кетіп, өзімізбен бірге тұрады деп шештік. Әрине, бәрі де сенің келісіммен болады. Ойлан, сенің немереңді жетілдіріп, адам қатарына қосуымыз керек. Ол үшін саған көмек керек. Сол көмекті біздер көрсетпекпіз. Бастысы, сенің денсаулығыңды дұрыстап алуымыз керек деп сөйлеп тұрғанда Жұпар жылап тұр еді. Мынандай жағдайды бірінші рет көріп тұрған соң, адам баласы осыншалықты қор болады екен-ау. Құдай-ай, осы бір бейшаларға тамшыдай көмектесе алсам, Аллай, күш-қуат бере көр деп сиынып тұр еді. Осы кезде сарайшыққа қожайын кіріп келді. Бұлар келген сәттегі қожайын түбегейлі өзгерген. Біздің Зоязанның туыстары іздеп келген бе? Өте жақсы. Зоя менің туған әпкемдей болып кеткен жан. Жуырда мына сарайды дұрыстап, жөндетіп, басыбайлы берсем бе деп жүредім. Пропискаға қоярға құжаттары толық емес. Бір жағынан қу тірлік мойын бұрғызар емес. Әйтеуір сіз біз десіп ілдебайлап, жарты нанды бөліп жеп жүріп жатырмыз деп зыпылдап жатыр еді Жұпар. Көріп тұрмыз, аса бауырмал екенсіз. Бізге бар құжатын беріңіз, басқа түк те керек емес деп қабағын шыта қарады. Қожайын Зояға бір, қасындағы Әділетке бір қарап, пұшайман күйге түсіп тұр еді. Әділет өтірік жымиып, қабағын қағуы мұң екен. Құжат па? Құжат бар ғой, міне бәрі дайын. Әттең-ай, әпкем деп бауыр басып қалып ем. Қап деп целлофан қағазға оралған қағаздар мен бір топ ақшаны ұсынды. Ақша золыңа, Зоя әпке. Оны-мұны аларсың. Мен туралы жаман айтып, жаман көрмесеңіз болды деп тызақтап жерге кірерде болып тұр. Зоя бір нәрсені түсінді. Мұндай мүмкіндік екінші рет келмейді. Мына өмірден құтылса, қалған Құдайдың салғанын көрер. Бұрынғыдан жаман болмас. Қайткенде де мына қожайыннан құтылу керек. Мына кісілерден қалып қойса, бұл мұны өлтіреді. Қожайынның аярлығы мен залымдығын талай көрген бұл нағыз аждаһа деп Жұпардың қолынан қорқасоқтай ұстады. Қожайын зыпылдап жүріп, дарбазаға дейін шығарып салды. Әрине, қожайынды аяқ асты өзгерткен Әділеттің 3 әріп жазылған карточкасы екенін Досан да Ержан да іштей түсініп тұр. Ержанның үйіне жеткен жерден Әділет: ал Ереке, сау болыңыз, істеріңізге сәттілік. Бір нәрсе қажет болса телефондамын. Күн демей, түн демей хабарласыңыз деп көлігіне отырып кетті. Ержан үйіне келгеннен 2 әйел Зояны жуындырып алып кетті. Ержанның бала келіні бұлардан қан тұтып қызмет көрсетуде. Жайыққа еркін жүзіп, жайылып алған Әбілқайыр өз алдына мәз. Зояның немересін, Ержанның бір баласы шашын алдырып, моншаға түсіріп әлек.
Үйдегі балалардың жаңа киімі болса, осы балаға кигізіп көріп әлек. Кең дастархан қойылған ас мәзірді көрерге көз керек. Жаңағы қожайын берген ақша 100 мыңдай екен. Назымгүл бір-екі жерге телефон соғып қарайған киім алдырды. Бұлар дастарханға жайғасқанда аяғын сенімсіздеу басып, бір жағын жұпар сүйеп Зоя кірді. Мыжырайған қиқым-сиқым болып бітіп кеткен кемпір емес салиқалы әйел кірді. Бір айыбы әбден арықтаған, көздері шүңірейіп, жүзінде өте бір азап шеккен адамның кейпі бар. Содан болар кештетіп ауылға келді. Ауылда қалған балалар жазғы үйді тазалап қойған екен. Досанның жазғы үй дегеннің өзінің ауласының бір шетінде орналасқан 4 бөлмелі орташа үй еді. Өздерінің үлкен үйлері біткенше 5-6 жыл осында қысы-жазы тұрған болатын. Жылда жөндеу жұмыстарын жасап, тазалап қоятын. Бұлар Зояны бастан сол үйге кіргізіп, енді осы үй өздеріңдікі екенін, Зояның немересі Бергей ер жетіп, өз алдында үлкен коттедж салғанша тұра берерсіңдер деп тапсырды. Бұлар жайғасып болған шақта жұпар: «Ал, құрметті көршілер, ең бірінші ерулік менен, жүріңіздер, ас-су дайын» деп күліп келіп Зояның қолынан ұстап: «Зоя әпке, енді сіз менің өкіл әпкемсіз, енді тағдырымыз байлаулы. Аш болсақ та, тоқ болсақ та бірге көрерміз. Бір мал құдайы садақаның ертең кешке таратамын. Онысыз да құлақтанып жатқан ағайын тума құда жекжатқа түсіндіреміз. Енді сіз біздің үйдің бір адамысыз» деп үлкен үйіне қарай жетектеді. Ертесіне құдайы садақа таратылып, Зоя жұпардың өкіл әпкесі деп таныстырылды. Құдайы садақаның шәйі үстінде жұпар Досаннан рұқсатын алып, бір ауыз сөз сөйлейінші деп жақын қайнағаларының біріне қарады. Қайнағасы: «Келін қарағым, мына сауапты ісіңе риза болып отырсақ, ауыл ішінің өсек аяңы да жарып барады. Жұпар Досанға баяғы махаббатын әкеліп қосыпты десе, біреулер жұпар қызметші әкеліп жатыр екен деп шуласып жүр. Кім не десе о десін, шаруамыз жоқ. Бірақ осы отырған ағайынға түсіндіріп айтасың ба? Мына отырған құда жекжаттар бар, бәрімізге осы жағдай қызық болып тұр» деп рұқсат берді. Сөз бастамастан бұрын бір сұрағым бар. Осында отырған баршаңызға Досан қандай азамат деп сұрауы мұң екен. Ағайын бар, құда жекжат бар, бәрі дуылдаса жөнелді. «О, Досекең адамның төресі, Досан десе дегендей жан ғой, Досандай құдам болғанына 1000 шүкір, азамат ғой» десіп жатты. Олай болса, Досанның қатыны неге жаман болуы керек? Иә, Зоя Досанның бұрынғы танысы, ұнатқан адамы. Бұл кісілерді Құдай қоспаған, екеуі екі жақта өмір сүрген. Қазір міне Зояның басына үлкен қиыншылық түскенін естіп отырып, оның ешкімі жоқ, қорғансыз екенін біле отырып, көмек қолымды созбасам, менің қай жерім Досанның әйелі? Өткеніммен өштесіп обалың жоқ деп мен отырсам, қай жерім адамдық менің? Тіпті Зоя емес, басқа адам болғанда да қол ұшын созу қазаққа тән қасиет емес пе? Иә, Зоя әпкемнің денсаулығы жоқ, оған күтім керек. Сол үшін немересін жетілдіруге көмектессек, бір жеріміз қисайып қала ма? Мен ойлаймын, жастайынан әке-шешеден қалып, қырғыннан періштесі қаққан баланың болашағы мықты болу керек. Бір қазақтың ошағын өшірмей, ары қарай өмір сүруіне жағдай жасасақ, жоғарыдан қарап тұрған бір құдірет есепке алатын шығар. Мен ең бірінші оттағасымның абыройын ойладым. Одан тағы бір баланың қанатын қатайтып өмірге қосуына мүмкіндік бердім. Кім не ойласа да, Зоя Досанның тоқалы емес,
Зоя менің өкіл әпкем. Мені сыйлайтын жұрт Зоя әпкемді де сыйласын. Өздеріңіз білесіздер, біздің қазақ қаңғып кеткен талай ұлттың баласын аман алып қалып адам қатарына қосты. Одан қазақ жаман болған жоқ. Олай болатын болса, біз өз қандасымызға қол созбаймыз. Көп сөйлеп кетсем кешірерсіздер, мен болдым деп ұялыңқырап төмен қарады. Сәл-пәл тыныштықты Досанның жаңағы жақын ағасы бұзды. Келін, шырағым, көтер басыңды. Сен ұялатын ештеңе жасаған жоқсың. Сен мақтанатын іс жасадың. Сенімен біз мақтанатын іс жасадың. Алла разы болсын. Алла тағала ниетіңе берсін. Мына мың құбылып тұрған заманда бір қазақтың жесірін жұбатып, бір жетімнің бауырына басуыңа бұл үлкен іс. Домалақ ана, бопай ана дегендерді ертегі деп есептейтіндер сені келіп көріп кетсін. Ер азаматын бәрінен биік қойып, соған арнап сауап істеген қазақ әйелінің бәрі сол аңыз аналардан өсиет алып өскен ана. Досан інім, Құдай тағала теңіңді тауып қосқан екен. Еркек бас болғанда әйел мойын соған қарай бұрылса, ол Құдайдың бұйрығы. Досан, мына өкіл құдаша Зояның немересі Бергейді өз баламдай өсіріп қатарға қосып үлкен азамат қылам деп уәде бере аласың ба? Уәде бере аласың ба? Уәде бере аласың ба деп 3 рет сұрады. Досан екі тізерлей отырып, уәде берем деп 3 қайталады. Бір-біріне қарап қалғанда жұпар Досанның көзінен лаулаған от көрді. Тұңғышы Әбілқайыр келгенде дәл осындай отты жанармен Радомға келген еді. Жұпардың азаматына екінші дем, өміріне тағы бір мақсат қойғанына көзі жетті. Міне ағайын, шашы ұзын, ақылы қысқа десек те, көргенімен берері көп қазақ әйелдері арамызда жүр. Әрбір мықты еркектің артында нәзік жанды әйел тұр.